Ассаламу алейкум, қадырлы көрермен, тікелей эфирде ақпарат тізгіншімен Шерхан Шамбулұлы. Екібастұзда жол апаты болып, 14 жастағы ұл бала ауруханаға түсті. Бас сүйегі жарақаттанған, қазір ес-түсі жансақтау бөлімінде. Полицияның мәліметіне қарағанда, оқиға кешкілік уақытта болған. Жасөспірім жаяу жүргіншілерге арналған жолақпен жолды кесіп өтпек болады. Сол кезде ВАЗ-2104 көлігі шүйіткіп келіп соққан. Жүргізушінің жасы 23-те. Қазір тексеру жүріп жатыр. Қызылордада есірткіні қан тамыр арқылы егетін экстрациялық апиін әзірлейтіндер құрықталды. Олар қала орталығындағы көп қабатты тұрғын үйдің пәтерін есірткі дайындайтын ошаққа айналдырған. Полицияның жедел жасағы қылмыскерлердің кезекті апиін дозасын әзірлеп жатқанда үстінен түскен. 68 жастағы қала тұрғыны сыбайласымен бірге ұсталды. Пәтерді тінтіп тексеру барысында есірткі қайнататын ыдыстар, медициналық шприцтер, айғақ зат ретінде табылды. Ал ұсталған күдіктілер уақытша абақтыға қамалды. Қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүруде. Алматыда қала тұрғынын жекпе-жекке шақырған полиция қызметкері жазаланды. Полиция департаментінің мәліметінше жанжалдың анық-қанығы тексерілген соң тәртіп сақшысы жұмыстан қуылған. Екі жын қаладағы автобөлшектер сататын базарда болған. Видео авторының сөзінше, оның автокөлігін учаскілік полиция қызметкері тізгіндеген қызметті көлік сырып кеткен. Мәселен, заң аясында шешкісі келмеген тәртіп сақшысы тұрғынды жекпе-жекке шақырған. Осы факт бойынша тексеру жүргізген полиция департаментінің ішкі қауіпсіздік қызметі учаскілік полиция инспекторын дөрекі қылығы үшін қызметінен шеттетті. Алматыда жедел сатына тепкілеп соққан азамат жауапқа тартылды. Видеоға талдау жүргізген қалалық полиция департаментінің өкілдері мүлікке зиян келтірген азаматты анықтады. Ол 1978 жылғы қала тұрғыны болып шықты. Тәртіп бұзушы әкімшілік жазаға тартылды. Және ол өзінің осы қылығы үшін көпшіліктен кешірім сұрады. Түркістан облысында Indigo 24 Evolution Corporation қаржы пирамидасын ұйымдастырушыларға қатысты қылмыстық іс сотқа жолданды. 950 томнан тұратын істе пирамиданы құруға және оны басқаруға қатысы бар деген 26 адамға айып тағылған. Олар Алматы мен Нұр-Сұлтан, Шымкент қалалары мен Түркістан облысының тұрғындары. Қазіргі таңда күдіктілердің бірі әлі іздестіріліп жатыр. Тергеу шараларында 5 облыстың 30 тергеушісі мен 7 арнайы прокуроры қатысып, сарапшылар және аудармашылар тартылған болатын. Бір жылдан астам уақытқа созылған тергеу барысында айыпталушылардың 5 өңірде тұратын 2000-нан астам адамды алдап, миллиардтаған ақшаны алғаны толық дәлелденген. Көбінесе олар Түркістан облысы, Шымкент, Нұр-Сұлтан қаласының және Маңғыстау облысының тұрғындары жәбірленушілер ретінде танылған. Қылмыстық топпен жәбірленушілерге 3 миллиардтан астам залал келтірілген. Бас Қазақстанда да 400-ден астам адам лидер Алтын Тұмар, Великое Будущее қаржы пирамидаларына алданып қалды. Бұл ұйымдарды оралдық екі тұрғын құрып, жұрттан 63 миллион теңгені жинап алған. WhatsApp-та чат ашып, 7 күн ішінде 100%-дан асатын сыйақы аласыз деп ақша салуды ұсынған. Ақша қолма-қол әрі банк картасы арқылы қабылданған. Қолға түскендер жазаға тартылып, 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Қостанайда полиция қызметкерлері көбірден секіріп кеткен 17 жастағы бозбаланы құтқарып қалды. Оқиға кешкі сағат 8-дер шамасында болған. Тобыл өзенінің үстінен өтетін үлкен көбірдің жас жігіттің суға секіріп кеткен көрген жүргіншілер дереу 102 номеріне қоңырау шалған. Жақын жерде жүрген қос полиция қызметкері оқиға орнына бірінші жетіп, суға батып бара жатқан азаматты жағаға алып шықты. Қазір оның өміріне еш қауіп жоқ, денсаулығы қалыпты. Жас жігіт өмірден баз кешуіне қалыңдығымен ренжісі себеп болғанын айтқан. Ақтөбе облысында карантиндік шектеу талаптары күшеюі мүмкін. Өңір 29 қазаннан бері сары аймақта. Егер жағдай нашарлай түссе, жаңа қаулы қабылданады. Бұл туралы облыстың санитар дәрігерлері хабарлады. Бұған дейін өңірде көптеген мекеме ашық қосымшасы арқылы жұмыс істеуге мүмкіндік алған еді. Ал өткен тәулікте 40-қа жуық адамнан коронавирус анықталды.
Қараша айында Pfizer вакцинасының 4 миллион дозасы елге жеткізілмек. Бұл 2 миллион адамды екпемен қамтуға жетеді. Депутаттық сауалға жауап берген премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов осылай деді. Ал екпе салу шараларына қатысты ел үкіметі басқа қандай шараларды қолға алып жатыр? Тікелей байланысқа шыққан әріптесім Раушан Сайлауғызынан білсек. Раушан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Шерхан. Я премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов соңғы уақытта кей өңірлерде екпе егу қарқыны бәсеңдегенін айтты. Бұл эпидемиологиялық жағдайдың біртіндеп жақсаруына байланысты, десе де арқаны кеңге салуға әлі де ерте, енді екпеге қатысты ақпараттық түсіндіру жұмыстары күшейе түспек. Сондай-ақ премьер-министрдің орынбасары вакцинациялау кезеңінде басындық беретін тізімді атады. Ол қатарда 12 жастан асқан балалар, жүкті әйелдер мен емізулі сәбиі бар аналар бар. Бұл санаттағыларға арналған методикалық нұсқаулық әзірленген. Мамандарда онымен танысып, оқыту курсынан өтіп жатыр. Медициналық ұйымдардың дайындығы күшейді. Екпені сақтау үшін арнайы тоңазытқыштарда сатып алынды. Ералы Тоғжановтың сөзінше, қазір АқШ, Германия, Ұлыбритания, Израиль, Бельгия, Индия, Біріккен Араб Әмірліктерінде балалар мен жүкті әйелдерге, аналарға осы Pfizer салынып жатыр. Вакцина өндірісі шектеулі болғандықтан шығарушы елдің үкіметімен келіссөз жүргізу керек, сондықтан жеке емханалардың сатып алуына әзірге мүмкіндік жоқ. Жалпы елде тіркелген 6 екпенің үшеуі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен мойындалған. Қазіргі уақытта халыққа Спутник V, Казвак және Синофарм екпелері салынуда. Қараша айында Pfizer вакцинасының 4 миллион дозасы елге жеткізіледі. Елде екпе салынуы тиіс тұрғындардың тізімі кеңейтілген болатын, яғни ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін халықтың 60%, дәлірек айтсақ 11 миллион 390 мың адамға вакцина салу қажет. Шерхан, екпе жайлы мендегі соңғы мәлімет осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Раушан, біз жалғастырамыз. Ал әлемде коронавирустан құрбан болғандардың саны 5 миллионнан асқан. Джонс Хопкинс университеті осылай деп мәлімдеді. Өлім жетімнің жартысына жуығы кірісі жоғары немесе ортадан жоғары ақыш еуродақ мемлекеттері, Бразилия тәрізді елдерде тіркеліп отыр. Бір ғана Құрама Штаттарда ковидтен 740 мың адам жан тәсілім еткен. Сарапшылардың мәліметінше коронавирус құрбандарының саны 1950 жылдан бергі әлемдік қақтығыстардан қаза тапқандардың санымен бірдей. Қазақстан 2030 жылға қарай парникті газ көлемін 15%-ға қысқартуға ниетті, сол үшін жаңа экологиялық кодекс қабылдады. Шотландияның Глазго қаласына COP26 климаттың өзгеру жөніндегі жаһандық саммитке қатысқан үкімет басшысы осылай деді. Асқар Мамин әлем көшбасшыларын алдағы жоспарларымен таныстырды. Яғни жаңартылатын табиғи ресурстардан алынатын энергия 15%-ға, ал экологиялық таза көздерден өндірілетін энергия өндірісі 38%-ға артады. Сонда 2 миллиардтан аса ағаш отырғызылады. Әрі көмірден өндірілген энергия үлесі 40%-ға дейін төмендейді. 2060 жылға қарай Қазақстан көміртекті бейтараптыққа қол жеткізбек. Осы мақсатта экономиканың барлық секторында реформа жасайтын стратегиялық құжатты әзірлеп жатыр. Саммит кезінде еліміз ормандар және жерді пайдалану декларациясына және жастарға білім беру міндеттемесіне қосылды. Сондай-ақ Асқар Мамин Финляндия, Моңғолия, Қырғызстан, Латвия президенттерімен және Нидерланды, Үндістан премьер-министрлерімен АқШ президентінің климат мәселелері жөніндегі арнайы уәкілімен кездесті. Қазақстан мен Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия Құрама Корольдігі үкіметтерінің климаттың өзгеруіне үн қату жөніндегі стратегиялық серіктестік және бірлескен күш жігер туралы бірлескен мәлімдемесі қабылданды. Елордада өткен тәулікте 74 жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам зардап шекті. Апаттардың көбеюіне ауа райының қолайсыздығы себеп. Сондықтан полиция департаменті жүргізушілерді аса сақ болуға шақырады. Жол қозғалысы ережелерінің талаптарын мүлтіксіз сақтап, жылдамдық тәртібіне асырмауды ескертеді. Жаңбырдан кейінгі тайғанақ жол аса қауіпті. Онымен қоса түнгі уақытта ауа температурасы төмендеп, жолдарға мұз қатуы мүмкін. Жүргізушілер көлік доңғалақтарын қысқы шиналарға ауыстыруы тиіс. Жаяу жүргіншілерге де сақ болуға жет, дейді сақшылар. Ол үшін жолда тек белгіленген орындарда ғана өту керек. Қазгидромет мамандары алдағы күндері елордада жауын жауып, көктайғақ болуы мүмкін деп болжап отыр. Елімізде ауасы ең лас саналатын 10 қала анықталды. Эколог мамандар «Жасыл Қазақстан» жобасы арқылы осы қалалардағы кәсіпорын қалдықтарын
20 пайызға дейін азайтуға күш салмақ. Ол үшін соңғы 5 жылдықта 16 ірі өнеркәсіп ауаға тарататын улы заттардың көлемін азайтуға міндеттелі. Бұл жұмыстарды экологиялық реттеу және бақылау комитеті мен аумақтық бөлімшелер бақылайды. Сондай-ақ жер асты суы мен өзендердеге қауіп төндіріп тұрған 53 кәріз суларын төгетін орындар қайта жаңғырмақ. Мұның өзі өңірлердегі экологиялық ахуалдың жақсаруына сеп болмақ. Жалғыз ауа мәселесіміз, жалпы көгаландыру мәселелері, су мәселелері, барлық мәселелер көтеріліп келе жатыр. Сонда алдағы 5 жылда кәсіпорындардан шығарындылар 20-30 пайызға азайған кезде біздің жаңағы оң қалалардың деңгейі жақсаруға сондай үміттеміз. Әзірге айтарымыз осы. Редакциямызға ұсынар ақпарат болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуға болады. Келесі ақпарат 15:00-де эфирде жүздескенше.